Сәбит Баймолдин, «Анамның әні». Менің анам ән айта алмайтұғын, жұрт білмейтін неге ән салмайтынын. Үлкен кіші әйтеуір білуші еді, ән айтылса, ол бармай қалмайтынын. Жарықтығым, жақсы әнді бағалайтын. Әнші келсе, мен ертіп жағалайтын. Күйші келсе, домбыра үні шықса, жүр дейтін, шаршағанына қарамайтын. Бәрі осы жас кеудеме көшеді бұл, көшеді де болар болмас еседі жыр. Сенен қайран болмас деп жүретін, менің анам даусы жоқ кісі еді бір. Анам даусы ән үшін жаралмаған, мен ғана үніне оны алаңдаған. Әкемді ел естіріп шулағанда, боздай алмай жоқтауды арамдаған. Тәңір-ау, өткен қапа тараса ма, іс тіске ыңылдаған жараса ма? Өлер болсам, неге тудым о баста деп, ыңылдап жас төгетін оңашада. Ана жоқ, көңілде алаң басылмай жүр. Бұлт қонған жетім қабақ ашылмай жүр. Ән айтатын даусы жоқ анам менің, япырай, ән салатын осындай бір.